бірін-бірін қателестері өтірсуды. Миличевичтің Марьяновичке шығарған пасы, бұл жерде сербиялық футболшы қақпаға соққы бақыттаған, және есеп ашылды бүгінгі кездесуде. Саша Марьянович кездесудің 36 минутында хорватиялық Хрвоя Миличевичтің шығарған пасынан кейін қақпаға сол аяғымен соққы бақыттап есепте алға шығып отыр. Сонымен Ақтөбе командасы бүгінгі кездесуде алға шықты. Голдың авторы Саша Марьянович. Қазір командаластарының құттықтауын алуда Ақтөбе футболшылары, яғни бүгінгі кездесуде дегендеріне жетіп отыр. Міне қайталап көреміз. Миличевич қазір пас асырады бірден Марьяновичке. Осы жерден сербиялық футболшы Қазақстан чемпионатындағы алғашқы голын соғып отыр. Пасеченко бұл жолы қауқарсыздық танытты. Сонымен есеп 0-1, Ақтөбе командасы алда есеп.